Президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің отырысында сөз сөйлеп, ел дамуының басым бағыттарын атап өтті. Мемлекет басшысының үндеуін Жамбыл жұртшылығы да қолдап жатыр. Жаңа үкіметтен үміт көп дейді олар. Президент Қасым Жомарт Тоқаев жаңа үкіметке саяси, әлеуметтік, экономикалық салалардағы және ұлттық қауіпсіздік пен қорғанысты қамтамасыз ету жөніндегі өзекті мәселелерді шешу үшін нақты міндеттер жүктеді. Мемлекет басшысы сөзінің соңында қайғылы күндері бірлік танытқан қазақстандықтарға шынайы ризашылығын білдірді. Тараздықтар жасақталған жаңа шенділерден зор үміт күтеді. Ең бірінші кезекте менің ойымша қазіргі таңда жастарымыздың бойында отан сүйгіштік қабілетін дамытуға, жалпы осы елдің ұланы ретінде әрекет етуіне біз тәрбие жұмысына көп өте мән беруіміз керек деп ойлаймын. Сонымен қатар кез келген елдің басына қиын қыстау сәт туған кезеңде ол елдің жалпы өздеріңіз білесіздер қазіргі таңда айтайын деген негізгі мәселем жаман ұлт не болмаса жаман халық болмайды. Ол белгілі бір қай бір ұлттың болмасын, қай бір халықтың болмасын қатарында осындай бүлікшіл елді әрқашанда алауыздыққа үгіттейтін адамдар табылатыны айдан анық. Сондықтан да мен осы Қазақстан халқы ассамблеясының сараптамалық тобының мүшесі ретінде бұл жерде де бүкіл Қазақстан халқы болып осы елімізде белең алып отырған бүлікшілдерге қарсы әрекетті ұйымдастыруымызды дұрыс деп санаймын. Мемлекет басшысы өз сөзінде біз барлық қиындықтарды бірге еңсеріп, жарқын болашақты бірге құрамыз деді. Бұл сөзіне Жамбыл жұртшылығы дән риза. Мамандар да тұрғындарды заң талаптарына бойұсынуға, әсіресе коменданттық сағат талаптарын бұзбауға шақырады. Айгүл Пірәлиева, Дана Самат, Ернар Сегізбаев, 7-7 News.